Бүгін қала ауыл халқы үй қапталы қитақ жерлерінде атыз егілерін егіп бағларды жаратуға үлкен ахмет беріп атырғалығы көрген көзді қуандырады. Диханшылық бенен шұғыланып атырған замаласларымыз бүгін бәршеге үлгі болмақты. Біз Тақтакөпір районында жерден өнімлі пайдаланып атырған осындай үлгілі шаңырақ ағзаларыменен сәубетте болғанбыз. Мына помидор өнімлері әзір өзгеше ұсылда жетістірілмекте. Корея тәжірибесі тикарында жетістіріліп отырған бұл дақылдан жылына толық 12 ай өнім алуға болады. Бірақ біздің ықлым шараятымызға бола 6-7 мәрте өнім аламыз, дейді бұл қаһарманымыз. Үйден жеміс табайық деп теплицаны планластырдық. Мемлекеттен жерді мінекей сорадық, берді. Бүйір неге қолайлы? Жердің астын құнарлаттық, өзімізге ыстылықты беру үшін. Ойдық, салатын навозларды салдық. Сөйтіп үш қабат ет күлен қағып біз помидор қиярымызды ектік. 19-шы жылы мына ұсыны басладым. Район жәрдем беріп жатыр, ұйықламайын дедім. Бәрді істейін деп отырмын болмаса. Бұхарадан мына нәлді алдырдым. Сорттың аты Аламина F1. Әр өскен сайын пасинкісін аласаң. Болмаса 30-дағыдай болып бүйтіп гүлеп кетеді ғой. Біз енді биыл июльдің 15-нен бастап ексек, августтың ішінде отырғызсақ оны не? Сонда сентябрь, октябрь, ноябрьде солғымды ұсында ет болып, барлық жарпағын алып тастап, мен декабрьге дейін сақлап өнімін алатын мүмкіншілік болады. Қандай ережелеріңіз бар келешекте? Құда қалесе, мына екі теплица құрылса, мынаны бұзып тұрып, 40 метрлік теплица істеймін. Қазір аняққа бақ жаратып жатырмын, жүзім бақ жаратып жатырмын, нәлі ектіріп жатырмын. Өз атызында теплица құрып, ұсындай дақылларды жетістіріп атырған шаңырақларға әуесін келеді. Әлбетте, әрбір егінді егуде ықлым шариатымызды жердің құнарлығы, топырақтың өнімдарлығын егістің мүдетлерін есапқа алу керек. Бұнда әсіресе тәжібелі қанегелердің мәсахатлеріне дыққат қаратылса, бұл істі енді басылап атырғалар үшін соншама пайдалы есапланады. Осы районның Мақпалкөл ауыл бұқаралар жиыны аймағы болды. Бұл жердің халқы әзіргі уақытта үйлерінде бос отырмастан ертеңгі жемісін, көз азығын ойлап бүгін әрекетте болмақта. Гуасы болып тұрғаныңыздай бұл қаһарманымыз теплицада шөлкеместірген. Бұл жерде жетістіріліп атырған қияр помидор өнімдері бірінші өз шаңырағын тәмелесе, соң ауыл халқына жеткеріліп, қосымша дәрімат терегіне айланбақта. Карантин уақытымызда үйде қитақ жерлерімізде өнім жеткеріп, парник құрып, дәсілепкі қияр помидорларымыз шығу алдында тұрды. Қалған нәл отырғызып, ішіне яшікке азызымызға бәріне нәлден отырғызып шықтық. Барлық халқымызда болса, әммен әрсе өзімізде болса, тоқшылықтың несі. Барлық нәлі отырғызып болдық, енді соның тәрбиесін беріп жатырмыз. Балаларымыз, ақылдарымыз барлығы со бірге өнімлеріміз жеп жатырды. Оларым со қызығып біздердің қасымызда жүріпті. Қитақ жерден үнемді жақсы пайдалансаң, барлығы өзіңе жақсы, мына денсаулығыңа да жақсы. Дұрысында да жерден пайдаланудың ұтымлы тәрептері өзгерістірілсе, өнімдарлық артады. Бұл болса ертеңгі күні базарларымызда арзаншылықтың тәмеленуіне түрткі болады. Кейінгі мәнзіліміз районның Өзбекстан ауыл бұқаралар жиыны аймағы болды. Бұл жерде тәжірибелі диқан шаңырақтардың бірінде болдық. Енді бұл жерге көшіп келгеніме менің бір 6 жылдай болды, 6 жыл. Бұл жатқан тоғай жер еді. Адамдар маған бұл жерді жер қылу қиын, мына тоғайды. Бұны қалай қыласаң деп айт. Мен сол халыққа өзі жолдың үсті, жолдың жағасы халыққа үлгі болсын. Көрінейін, минетімді көрсетейін, істесе болады екен ғой деп айтсын деп су дәрежеге келдірдім бұл жерді. Су Тақтакөпір районына қолайлы өсетұғын миуелердің барлығы бар. Мына карантиннің есабынан осы жерден шықпаймыз. Бақ жаратамын деп жүрген адамдар келіп көрсін мынаны. Мен айтамын, Құда қалайса. Адам минеттен қашпаса барлық нәрсе қолынан келеді ғой. Әлбетте, бұндай инсанлардың минетіне тән беріп, істеген істерін бәршеге үлгі еткін келеді. Дән қапта қалғанша тапта қалсын деген гәпке әмел етіп, сондай-ақ әмел етпей атырғалар да бар. Бұл көріністер қандай ашынарлы. Түрлі сылтауды айтқанменен жағдайдан шығысып кете алмайсаң. Тарау уәкілдері, жауапкер шөлкемдер тарапынан үгіт-насихатлау істері алып барылса да, бұл жерлерге иелері тарапынан ітібар қаратылмаған. Қазір егіс анжамына шынтылап кірісетұғын мәхәл. Бұндай уақытта бекар отырсақ, жерге өзімізге қиянат еткен болмаймыз ба? Негізінде қитақ жерлеріміз өз несібіміз. Қосымша дәрімат керегі.
Бәндлікті, арзаншылықты тәмелеудің нәтижелі жолы. Осыны ұмытпайық.